алейкум, алаш елі назарларыңызда неге солай бағдарламасы және жоба тізгін ұстаған мен жан ахмадиев бүгін бізде қонақта ережесіз жекпе жектен әлем чемпионы әрі керемет спортшы және менің жерлесім алакөл ауданының тумасы қуат найман хамитов ал алейкум, қуат көргенімізге қуаныштымыз студиямызда жалпы енді тікелей сұраққа көше берейік рұқсат болса Мен ойымша енді жалпы сені сүйіп көретін сенің жаңағы өнер спорт спорт түріне енді жалпы өзіңе қызығатын азаматтарға азаматшалар қызық деп ойлаймын жалпы қуат найман спортқа қалай келді біздің естуімізше өзің бала кезде бұзық болған деедің енді спортқа ең бірінші келу себебім ол әкем деп айтсам болады өйткені әкем өзі спортшы болған ол кісі жас кезінде спортпен айналысып жүрген кезде қазіргі жастарда қазіргі біз сияқты жағдай болмаған ол кезде ол кезде қиын заман болды сол себептен ол кісінің жаңағы әкемнің арманы болса керек осындай ұлым болса ұлым мен жетпеген ә, белестерге жетіп сол әлем танитын әлем чемпионы болса деген арманы болатын сол бала кезімнен ә, үш төрт жасында, есімде әкем жаңағы қабанбай бөгенбай батырлар туралы ертегіні айтып өсірді 5 жасымда есімде ол ауылда теледидар болмайтын таңғы бесте төртте оятып қыса көрші үйге барып жаңағы майк тайсонның жекпе жегін көретінбіз әкемнің тізесінде ұйықтап қалатын кездер болған қайта қайта оятып көр ананы деп сол кезден бастап сол әкемнің себепші болды деп есептеймін сол ә, 5 бес бастап гимнастикаға дайындала бастады одан кейін 6 жеті жасымда 10-11 он бір оқитын үлкен балалармен уже тауға қарай өзіміз жаңағы ауылым таудың жанында болғаннан кейін сол тауға жүгіріп ә, тас көтеріп жаңағы өзенге малтып солай өстік кейін келе осы алматыға көшіп кейін жаңағы төртінші сыныптан сегізінші сыныпқа дейін іі ә, каратэмен айналыстым ы кейін келе ііі жаңағы ә, досым екеуміз жаңағы грек рим күресіне ауыссақ жаңағы шетелдерге осын үлкен жарыстарда өнер көрсетіп көк туымызды желбіретсек деген арман болды сол себептен күреске ауыстық солай солай спорт жолым солай басталды сонымен қатар енді жалпы отбасылық жағдайға көрсек білуімізше өзің бойдақсың әзірше енді үлкен спортта жүргеннен кейін жарты көлемінде осы тайланд елінде қытай елінде басқа да шетелдерде дайындықта боламын сол себептен қазір енді ыыы отбасын құруға үйленуге әлі кішкене уақытым болмай жүр жа. жалпы қыз бар ғой жалпы енді қызым бар деп айта алмаймын енді қазақта сөз бар ғой талғамға талас жоқ деп енді қуат найманның талғамыдағы қыз қандай енді ішкі жан дүниесін білемін енді қазақта енді иманды ибалы тәрбиелі жоқ сырт сырт келбетіне көрсек бойы ұзын бойы қысқа фигурасы күшті деген сияқты енді әкем ә, маған енді бала кезімде мен бірінші сыныпқа, о, 11 сыныпқа дейін бойым кішкентай болса керек бірде алпыс бес пе екен сондай өзім енді физикалық қатты мықты болмағанмын сол бала кезімнен әлсіз болғам негізі сол себептен әкеме күнде жыласам керек қазір айтады оны сен жылағансың осындай нағып менің бойым кішкентай нағып менің бойым өспейді деп сыныпта ең соңғы тұратын ана сол себептен маған кішкентай кезімде ұрсатын егер сен Ә, бойы кішкентай қыз мынаны жақсы көремін деп бойы кішкентай қыз алып келсең мен сені сол қызыңмен қоса үйден қуалап жіберемін деп айтатын сол себептен енді бірінші өзіме де әкеме де ұнау үшін енді бірінші бойы ұзын бойы ұзын бой болу керек қыздың ә, дені сау спортқа ыыы ә, икемі келетін ы ә, денесі тұғыршықтай деп айтушы еді әкем жақсы балалар мықты балалар туады деп тұқымың жақсы болады деп сол себепті енді әйелдің ақылдылығы білімді өйткені мен енді тоғызыншы сыныпқа дейін сабақты жақсы оқыдым бірақ тоғызыншы сыныптан снып, кейін спортқа көп көңіл бөлгеннен кейін сабағым кішкене жайына қалып жатты сол себептен енді кейін мықты мықты балаларды тәрбиелеу үшін мен спорт жағынан тәрбиелесем ыыі шешесі білім жағынан тәрбиелеу керек өйткені білім мен спортты бірге алып жүрген абзал деп есептеймін жалпы бір журналист бауырымыз айтқан ол спортшы емес та бірақ та ол айтады головкин геннадий головкин өзіне қарсылас таңдағанда өте әлсіз қарсыластарды арнайы таңдап алады дейді өзің жеңетінін біліп дейді ал өзің кәсіби спортшы ретінде сол журналистің осы айтқан пікірімен келісесің бе бі? мен біліп отыратынмын головкині бір неге қалай өйткені енді қарсыластары әлсіздеу қарсыластары әлсіз головкинға ә, ә, бүткіл халық та білетін оны мен де біліп отырмын бұл головкинға ә, бір головкинді жеңетін немесе тең тең дәрежедегі спортшы емес тек жаңағы жекпе жекті қай раундта құлатады екен деп көріп отырасың бір бала кезімізде бір кино көруш едік қой главный герой жарылып жатса да оны атып жатса да алдын ала біліп отырасың е ол өлмейді ол өлсе кино бітіп қалады деп сол сияқты енді мен жаңағы ыіі журналистпен кішкене келісемін деп айта аламын бокстың көбі сондай болып кетті қазір бизнес болып кетті сонымен қатар ыыы осы енді геннадийді жаңағы өзіңің пікіріңді білдіріп кеңесіңді айтқаннан кейін сәуір айында осы жылдың ресей еліне барып магомед есімді бір ыыы спортшымен сайысқа түсіп енді ұпай арқылы жеңіліп қалдың ұтылып қалдым деп айтайық иә содан кейін өзіңе деген халықтың көзқарасы өзгерді өзің жаңағы елді сынағанша өзің түзеп алмайсың ба деп жалпы өзің сынға қалай бересің бе осындай сындарға сынға дұрыс қараймын өйткені мен үшін ә, сондай дәрежеде файт найт сияқты тұжырымы ол енді европада евразияда россияда номер бірінші промоушен мен ондай промоушенның әлем чемпионына таласып ұтылғаным әлде маған жақсы Луч, Ө... это для меня лучше чем жаңағы әлсіз қарсыластарың бесеуін жеңгенше маған осындай промоушнда өнер көрсетіп осындай промоушнның бес раунд төбелесіп ұпай санымен кішкене болса да тең жекпе жекте жеңілген мен үшін ол үлкен абырой мен үшін ол әлде қайда жақсы деп есептеймін а головкинғе келетін болсақ сол жекпе жекті көрдім өзім ыыы ә, енді бір головкиннің ең бір үлкен мықты жекпе жегі болды ғой джейкобс пен головкин өнер көрсетті оны бәрі көрдік алтыншы ә, раундқа дейін головкин жақсы болды алтыншы раундтан кейін джекобс жақсы болды негізі теңбе тең түсетін жекпе жек болды да соны енді мен жерлесім ретінде емес бір жаңағы спорттық эксперт ретінде өзім шығып жүргеннен кейін солай ә, сондай көзқараспен қарағаннан кейін ыіы тең болса тең берген дұрыс еді осы жекпе жекті тең қып мына экспода астанада реванш жасаған кезде бұл енді бұл үлкен үлкен бір той болатын еді өйткені шын мәнінде бұны енді бүткіл спорт мамандары да айтып жатыр қазақстанның жаңағы бахтияр артаев та айтып кетті демяненко үлкен айтып кетті осы тең жекпе жек болған деп сол себептен осыны пікір білдіріп едім алла тағала тура осыны өз басыма алып келді тура сондай жаңағы жекпе жек болды бес раундтық екеуміз теңбе тең түстік көп ресейлік жаңағы жанкүйерлер де айтып жатыр мен жеңді осы қазақтың баласы жеңіске жетті бермеді деп өз елімізде болғаннан кейін деп сол себептен тура жаңағы головкин мен джекобстың болған джекобостың басына түскеніне менің де басыма түсіп жатыр да сол кезде соны кейбір адамдар айтып жатыр ей нең бар еді соны айтуға тура сен джейкобосты нетіп айтып едің головкинді айтып едің тура алла тағала алдыңа алып келді дейді да тура ондай болып жатады иә енді сын туралы әңгіме басталды жалпы соңғы кезде енді өзіңнің инстаграм парақшаңды үнемі бақылап отырамын сол кезде жиі билікті сынап жатасың жалпы соңғы кезде көріп жүрмін ыыы негізі айтасың ба елімізде болып жатқан жағдайлар жаныңа бататын сияқты негізі енді әрине ә, біз енді халықтың арасында өскеннен кейін өзіміз қарапайым халық қарапайым ә, елдің арасынан шықтық ә, ауылда өстік сол себептен біз ауылда не болып жатқанын ауылдың жағдайын халықтың жағдайын біз білеміз арасында жүргеннен кейін сол себептен енді өзіміз жалпы қазақтар өзіміз мынандай ата бабаларымыз сонша қан төгіп тер төгіп осындай жерді қалдырып кеткен жерде өзіміз бір сегіз жеті сегіз миллион таза қазақшамыз өз қалған сол жаныма батады нағып осы ап азақ қазағымыз бір қазанға басымыз симай жатыр деп осындай қиналады осы қазақтар нағып осы баспанасыз жүреді нағып жерсіз жүреді нағып осы жұмыссыз жүреді нағып осы қазақты қайда көрсең қиналып жүреді деген сияқты өзім көргеннен кейін осы еліме өзім жаным ашиды иә енді спорт спорт жайлы айттық енді кішкене шоу бизнес әлеміне өтсек жалпы соңғы кезде ыыы көрдің бе көрмедің бе бірақ та біздің үлкен апамыз бар бибігүл деген бибігүл апамыз сол димаш құдайбергенов қой қазір басты тақырып димашты көкке теңеп қайратты жерге теңеді жалпы ол кісінің пікірімен келісесің бе енді иә ол кісінің ә, пікірін интернетте оқыдым естідім енді екеуін ә, салыстыруға келмейді деп есептеймін өйткені қайрат бауырымызды өзінің халқы жақсы көреді әрбір ауылда тыңдайды өзінің жанкүйерлері бар өзінің жаңағы тыңдаушылары бар ал димаш бауырымыз болса ол енді енді шығып келе енді шығып кележатқан әнші бұрында ондай атағы шығып ондай дәрежеге жетпеген болатын енді димашты осындай мықты деп одан кейін қайратты мынандай жермен теңеу ол дұрыс емес деп есептеймін өйткені қайрат енді ол бәленбай жыл бойы еңбек етіп кележатыр өзінің тыңдаушыларын жақсы әндерімен тойда болсын далада болсын шетелде жүріп өзіміз де тыңдап жатамыз ол бауырымыздың өлеңін сол себептен әркімнің орны өзі бөлек ол мысалы димаш сияқты димаш сияқты да мықты мықты жігіттер болған мысалы ол димаштың аты қытайда ғана шығып жатса мысалы ринго деген топтар болды ресейде төртінші орын алып олардың да аты дулы болды одан кейін жаңағы қызымыз бар әдемі деген қыз бар ол да біздің жерлесіміз ол да жаңағы новая волна деген ресейде екінші орын алып ол да жаңағы бір төбемізді аспанға көтеріп саған, жаңағы жеңіске жетті деп димаштың да міне қазіргі сол уақыты егер димаш осы жетістігін шетелде көрсеткен жетістігін тағы көрсетіп жатса оны халық және бағалайды бірақ ол кейін ұмытылып кетуі мүмкін өйткені бұл шоу бизнес деген спорт сияқты жеңіп жүрген кезде шулатып жүрген кезде бәрі сені айтып жүреді егер бір кішкене атың өшіп бір екі жылға жоқ болып кетсең сен де өзіңмен солай жоқ болып кетесің сол себептен қайрат қайрат екенін мықты екенін сүйікті халқы халықтың сүйікті әншісі екенін ол дәлелдеген әлі де міне соңғы бес жылда алты жылда әлі де өзінің өнерін көрсетіп жүр әлі де жақсы көреді енді димаштың қалай болатынын көреміз димаш енді қазір аты шығып дуылдап жатыр еліміздің көк байрағын көтеріп жатыр танытып жатыр оған рахмет үлкен бірақ халық халық оны қайрат сияқты жақсы көре ма халық сияқты бағалай ала ма оны енді уақыт көрсетеді жалпы біреулер айтады жаңа димаш құдайбергеновтің бұны бақ дейді мысалға жаңа әдемі ринго барды ғой мысалға шетелге олар да димаштан кем түскен жоқ олар да дүрілдетіп олар да орын алды ресей елінің сүйіктілеріне айналды бірақ ол кезде көп айтады мына ғаламтор аса дамымаған да ол кезде дейді жалпы осы пікірмен келісесіз бе әлде димаш нағыз талантының арқасында жетіп отыр ма ол да бар ыыы ол да бар жаңағы интернет дейді ғой ондай желілер қатты дамыған кез дамымаған кез ол кезде ол кезде теледидар да қатты көңіл бөлмейтін ондай да бар олардікі де дұрыс шығар енді өйткені менің алдымда ыыы ә, спорт жағын кішкене айтып кетейін менің алдымда менің көріп өскен әсет иманбаев марғұлан әсембеков жаңағы мыхитар манукиян деген сияқты мықты әлем чемпиондары азия ойындарының азия чемпиондары болды ол кісілерді қазір ешкім танып жатпайды өйткені ол кезде интернет болған жоқ теледидар қатты көңіл бөлген жоқ қазіргі спортшыларға оңайрақ кішкене бір екі жарысты ұтып не болып жатса халық танып жатады өйткені желілерде бәрі жазылып жатыр сонымен қатар соңғы сұраққа келсек енді уақытымыз тығыз жалпы қуат найман қазіргі таңда шәкірт дайындап жатыр ма менің қазір шәкірт дайындап жатқан жоқпын қазір ә, мен өзімнің карьераммен айналысып жүрмін өйткені мен, жүрім. мен ә, осы спорт жолында бір он жылдай жүрмін осы он жылда қазіргі менің ә, мына өкімет жағынан болсын спонсорлық жағынан болсын менің көмекшім жоқ сол себептен мен өзім осы қазақстанда маған бір көмекте көмектестім деген адам жоқ шығар сол себептен енді өзім бәрін істеп осы жетістіктерге осы нелерге өз күшіммен жетіп жатқандықтан менің қазір шәкірт дайындауға немесе бір спорт мектебін кешенін ашуға қазір уақытым жоқ біз де сізге сәттілік тілейміз келгеніңізге рахмет иә бүгін бізде қонақта болған ережесіз жекпе жектен әлем чемпионы қуат найман хамитов біздің ойымызша енді сіздер іздеген сұрақтарға жауап іздеп көрдік кездескенше күн жақсы